Бүгін Семейде кикбоксингтен ел чемпионаты басталды. Спорттық шараға еліміздің барлық өңірлерінен 200-ге жуық спортшы қатысуда. Төрттің ішінде Қазақстан құрамасына алынатын үздік кикбоксшылар анықталады. Кикбоксинг бұқаралық спорт түрі ретінде Қазақстанда өте жақсы дамыған. Бұған спортшылардың ауқымды жарыстарда қол жеткізген жеңістері дәлел бола алады. Биыл республика чемпионаты еліміздің түкпір-түкпірінен келген спортшылардың басын қосты. Чемпионаттың ашылу салтанатына қала әкімі Нұрымбет Сақтағанов қатысып, спортшылардың дайындығы мен олардың жеңіске деген құлшынысы мақтауға тұрарлық екендігін атап өтті. Осы 30 жыл егемендігіміздің ішінде мемлекетімізден спорт саласында өте үлкен көңіл бөліп, әр уақытта әлем чемпионаты болсын, түрлі халықаралық турнирлер болсын, олимпиада ойындары болсын, біздің қазақстандық спортшылар өз үлкен-үлкен жетістіктерімен осы елдің сенімін ақтап келе жатыр. Бұйыртса оны ақтай береді де, оған барлық мүмкіндіктер, ішкі резервтер бар. Жарысқа облыстармен қатар Нұр-Султан, Алматы және Шымкент қалаларының құрамаларындағы ең мықты деген спортшылар қатысады. Әр командадан, әр салмақ дәрежесі бойынша екі спортшыдан қатысуға рұқсат етіледі. Камбур және фул контакт бағытындағы кикбоксингтен Қазақстан Республикасының чемпионаты өтуде. Чемпионатқа Қазақстанның еліміздің түкпір-түкпірінен келген 200 спортшы өз өнерлерін көрсетеді. Яғни бұл жарыстың мақсаты осы біріншіден салауатты өмір салтын насихаттау болсын. Чемпионатқа қарсыластарына есе жібермеуге барын салатын жас жігіттер мен қыздар қатысуда. Айта кетерлігі, кикбоксшылардың барлығы дерлік спорттық жетістіктерге қол жеткізген спорт кандидаттары мен шеберлері. Жақсы дайындықтары бірден байқалады. Барлығы жақсы шыңдалған, тәжірибелі екендіктері көрініп тұр. Бұл жақсы деп ойлаймын. Болашақта кикбоксингтің өркендегенін қалаймын. Чемпионат қорытындысы бойынша Қазақстан құрамасы сапына алынатын үздік спортшылар іріктеледі. Олар алдағы әлем чемпионатында еліміздің намысын қорғайтын болады. Бақытгүл Қазес, Эльмира Жүрсінбекқызы, Елжан Мағзомов, Семей телеарнасы.